Мен қарап шыққанда Конституцияның 9-шы бабы ғой деймін. Сонда бірінші бабында мемлекеттік тіл қазақ тілі деп нүкте қойылып тұрып, астын сызып жазып тастаған екен. Ол өте орынды, ол жақсы. Енді өзге тілдерді білу керек, бірақ өз тілімізді құрметтеу осыдан басталады. Қазақ мектептері құдайға шүкір қазір көп, қазақ балалары өзінің тілін қазір біледі, шетелдің де тілін біледі. Қазіргі біздің ұрпағымыз қазақ, орыс, ағылшын тілінде сайрап отыр. Бірақ негізгі өзінің қаны қазақ тілді меніңше ұмытпайды, және оларға өрбітетініне мына Конституция кепіл. Өйткені заң жүзінде мемлекеттік тіл қазақ тілі деп нүкте қойылып қойған. Ар жағындағы жаңағы түсіндірмелерінің бәрі ол жағдайға байланысты, саяси жағдайға байланысты. Көп ұлттық мемлекет болғаннан кейін басқа елдердің тілінде кемсітпеу деген сияқты. Әрине, оларда қазақ тілін білетіндер өте көп олардың ішінде. Ол бәрі біліп жатса құба-құп. Енді өз ұлтымыздың ішінде өз тілін білмеуі ұяттау нәрсе екенін осы заңның бабы айтып тұр. Ендеше біз өз тілімізді өзіміз құрметтесек, өзге ұлттың адамдарына құрметтеп, осы тілдің мемлекет тілі екенін мойындап үйренетін үміт бар.